Судың сапасын тексеріп жатыр. Жоқ, жоқ, керек жоқ, керек Видеоға жоқ. Түсіріп жатсыңыз ба? Түсірем. Зачем? Түсірем, маған акиматтан сондай приказ келді. Акиматтан приказы? Сіз қай жерден келіп Давайте тұрсыз? документ. Қағазыңыз бар ма? Ну подожди, не снимать, зачем снимать? А что, если сіздің қағазыңыз бар, все? Вот машина стоит, Если қағаз у вас возьмите. все законно, почему вы Что? Видеоға не разрешаете снимать? Ну вы не имеете Қазір права снимать. Имеем право. Смотрите. Әрбір адам өз құқығын қорғап, любой нені, документ. Сіз қалай менің үйіммен қалай кіресіз? Жоқ, сіз қалай менің есігімді ашып кірдіңіз, айтыңызшы соны. Воротадан кірмей тұрып, бірінші документ көрсетуіңіз керек. Көрдіңіз ба, Ұлан мырза? Міне, Аслановаға келіңіз, жаңа айтып едіңіз ғой, ұстай алмай жүрміз оларды деп. Міне, ана Газель сияқты машина, екі әйел, үш па, төрт па еркек. Міне, капюшонысын ашпайды. Әне, ана біреу ана жаққа қашып жатыр. Көршілер, ешқайсысын кіргізбе. Ахмет аға, кіргізбеңіз. Міне, келсін любой. Давай, если қашпаңыз, давай, қазір мен шақырам, аким келеді участковыймен. Давай, тұрыңыз, давай, если вы в себе уверены.